Амансыз ба? Денсаулығыңыз жақсы ма? Ауырмай, шаршамай жүріп жатсыз ба? Ертең ана бір көлік қақып кететін болса, ана денсаулықтарыңа зиян келеді. Жарай ма? Андай қосалқы жолда айдаңдар. Түсінікті ғой, мына үлкен жолға шықпаңдар. Полиция қызметкерлеріне жаңа бала күннен қызығатын едім. Жоғарғы оқу орындарына түстім, оқуды бітіріп әскерге бардым. Қазіргі таңда Түркістан облысы, Түркістан қаласындағы Яссы мөлтек ауданының учаскелік полиция инспекторы болып қызмет атқарып жатырмын. Бекітілген әкімшілік аумақта қылмыстың алдын алу, қылмыспен күресу, келіп түскен қоңыраулар, яғни вызов деп айтады, солар бойынша отбасылық жанжал, профилактикалық жұмыстармен атқарамыз. Отбасылық жанжал болып жатыр. Полиция. Саламатсыз, учаскелік полиция инспекторы болады. Есім Мирболат, полиция майоры Бекмұрат. Жаңа сіз ғой вызов берген, иә? Жеке құрам байланысты центр, Түркістан қаласы 1-ші мөлтек ауданы. Үйіне белгісіз жағдайда жоғалған хабарлама беруде. Сол бойынша жедел ісінде іс-шара атқарамыз. Жеке құрам өтті ма? Центр Яссы 8 қабылдады. Әкімшілік аумақ бақылаудамыз. Өтті ма? Біз үшін әрбір тұрғынның амандығы маңызды. Бұл мәселе балаға қатысты болған жағдайда уақыт жоғалтпаймыз. Балам жоғалды деген хабарлама түскен жағдайда бірден іздеуге кірісеміз. Оқиға орындағы әр үй-жай, саябақ, базарлардан мұқият қарап, көрген білгендерден сұрап, қажет болса, бейне бақылау камераларымен жұмыс жасаймыз. Осындай жүйелі жұмыс нәтижесінде дер кезінде тауып, отбасына тапсырамыз. Центр 718-ге. Сержан деген бала табылды. Қазіргі уақытта Жеңіс саябағы ішінде жағдай бір қалыпты тұрақты. Бүгін менің інім кешкісін есік алдында ойнап жүріп, белгісіз бағытқа шығып кеткен болатын. Бірінші өзіміз іздеп көрейік деп шешкен едік, бірақ еш амалы болмағаннан кейін 102 арнасына хабарлама бердік. Өзіміздің районымызға қарасты учаскелік полиция инспекторы інімді 2 сағат уақыт ішінде тауып берді. Полиция қызметкерлеріне алғысым шексіз, қызметтеріне сәттілік тілеймін. Ал кейде адасқан кішкентай балаларды тауып, оларды мекен-жайын, ата-анасын табамыз. Ата-анаң қайда? Іште ма? Ата-анаңның рұқсатынсыз кешкі мезгілде жүрме, жарай ма? Мына жерде көліктер жүріп жатыр. Оған дейінгі уақытта баланың көңілін тауып, қажет болса су мен ойыншығын әперіп қорықпауға шақырамыз. Еш уақытта банктың қызметкерлері өздері жаңа банк қауіпсіздік қызметкерім деп соқпайды олар. Таңның атысы, кештің батысы, халықтың арасында құқық бұзушылықтар мен тәртіптің алдын алу мақсатында жұмыстанамыз. Осы бағытта халықтың алғысын алуда антымызға берік болуға жұмыс жасаймыз.